Шымкент қаласы 2020-2021 оқу жылының екінші жарты жылдығында да күнделік жүйесінде белсенділік танытты. Нәтижесінде 3-ші мегаполис 2-ші рет алтын түйме белгісін иеленді. Сондай-ақ күнделік жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің басшылығы электрондық журналды толтыру бойынша қала мектептерінің педагогтарын қолдауда белсенді қызмет атқарған мамандарды құрмет грамотасымен марапаттады. Айта кету керек, жүйенің жұмысын бақылау үшін қала мектептері педагогтерінен әдістемелік топ құрылған. Оны білім басқармасының жанынан құрылған әдістемелік орталық басқарды. Орталық басшысы Меруерт Медетбекова бастаған ұжым жүйедегі өзгерістер мен әрбір ұсынымдарды жіті бақылап жұмыс жүргізіп отырды. Бүгінде еңбектің жемісін көріп отыр. Екінші рет Шымкент қаласы алтын белгінің түймесін алып жатыр. Өткен жарты жылдың түймесін алып кетті. Енді осы жыл оқу жылы бітті. Екінші рет алып жатыр. Ол үлкен жетістік. Бүкіл Қазақстан Республика бойынша екі рет алғашқы орынды орналасқан Шымкент қаласы. Толықтай барлық 148 мектеп өте белсенді жұмыс істеді күнделікте. Күні бойы, түні бойы деп. Білім сапасы жақсы толтырылды. Айта кетсек, осы жылы шаһарымыздағы білім беру ұялары толық электронды журнал жүйесіне көшті. Ал электрондық журналдарды сапалы және уақытылы толтыру бойынша Шымкент алтын түйме, Атырау күміс түйме, Ақмола қола түймені жеңіп алды.